Менің ауруым күннен күні асқынып батқан сияқты. Қайта өмір сүретінімді Құдай біледі. Қолым бәрі система салып-салып тамырын таппайды. Ішегіммен операция жасап, 1,5 метр ішек алып тастады. Содан бері мардымадым. Больницаға барып жатып келеді. Аяғының ісігі кетпейді. Осылай барады, осылай келеді. Серес пешіндеп берген осы құр кеуде ғана қалды. Іші мынадай ісік. Больницаға 10 күн жатып келеді, ешқандай өзгеріс жоқ. Әсер етпейді, күннен күнге кетіп баратыр. Мен Керімбеков Қазыбек 72 жылғымын. 2017-тен бастап ауырдым, отырысым мынау. Түкке жұмысқа жарамсызбын. Үйден нан да болмай қалады, тауып бере алмай қаламыз. Ақшадан қысылып. Әйелім өзі еркек, өзі әйел болып бәрін істейді. Бір жағы. Сіздерден көмек сұрайтын мына артындағы балаларыма үй болса екен деймін. Әкем жалғыз кетті деймін. Мен сіздерден көмек сұраймын. Маған осы үй алып беріңіздерші. Больницаға жақын үй болса деймін. Әкем аяғын күнде уқалаймын. Сонда да ісік қайтпай. Ана мектепте пол жуып жұмыс істейді. Мен түске дейін мектепте оқимын. Түстен кейін анама мектептің полын жууға көмек беремін. Себебі анам барлығын өзі жалғыз жасайды. Анашым, бұл қиындықтың барлығы ертең артта қалады. Ертең де біз жақсы өмір сүреміз. Әкем жазуына сенсек болғаны.